Ордабасы ауданында ветеринариялық шаралар жоғары деңгейде атқарылып келеді. Яғни, ауыл шаруашылығына бейім аймақта әрбір ауылдық округке бекітілген мал дәрігерлері ірі қаралардан қан сынамаларын алып, аусыл сібір жарасы тағы да басқа жұқпалы ауруларға қарсы вакцина егу жұмыстарын жүзеге асыруда. Сонымен қатар ұсақ және ірі қара малдарды бірдейлендіру бағытында сырғалау жүргізетін сала мамандары қаңғыбас ит мысықтарды аулау барысында басты назарға ұстайды. Ордабасы ауданының ветеринария саласы бойынша 2020 жылы тиісті жұмыстар өз деңгейінде атқарылған. Осының нәтижесінде биыл жыл басынан бері аудан аумағы бойынша төрт түлікте кездесетін аса жұқпалы аурулар тіркелмеген. Сонымен бірге тенелерге қарсы өңдеу шараларын жүзеге асырғалы отырған сала мамандары ауыл шаруашылық жануарларын бірдейлендіру жұмыстарына да басымдық беріп келеді. Ал бұл саладағы тиісті жұмыстардың барлығы да Түркістан облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының Ордабасы ауданының ветеринарлық қызметі мекемесі тарапынан жүзеге асырылып отыр. Бұл туралы Ордабасы ауданының ветеринарлық қызметі мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының басшысы Бақытжан Сейілханұлы мәлімдеді. Бір айдың көлемі болды, вакцинация жұмыстары басталып істеліп жатыр, кезең-кезеңмен дәріленіп жатыр. Ал енді ензотиялық ауруға келетін болсақ, биылға қаралған жаңағы көктемгі жұмыстарға дәрілер енді келді, мына бүгін таратып жатырмыз. Барлық округтарға, ауылды елді мекендерге таратылып жатыр. Осы таңға дейін аса қауіпті жұқпалы аурулардан тіркелген мал жоқ, шыққан жоқ онда аурулар. Шектеу ешқандай қойылған жоқ. Жалпы ит мысықтарды аулау жою жөнінде биылға бөлінген қаржы 5.346.000 теңге болатын. Оған біз бір бригаданы қарап отырмыз. Доғырға тұрып, сол келісім шартпен істеліп жатыр. Олардың жағы арнайы киімі, оқ дәрісі, жағы ит мысықты аулап уақыт жастау мерзіміне жағы тамағы бәрі қаралған, соның ішінде доғырдың ішінде келісім шартта. И арнайы жағы ол ауланған ит мысықты ұстайтын жағы питомник дейміз, уақыт жастайтын орны бар, сол жерде ұсталынады. Біз 3300-дей ит атуымыз керек негізі, жоспар бойынша қойылған. Соның қазір біз 1470 бас соған жетіп қалдық қазір. Ордабасы ауданына қарасты ауыл округтеріне жалпы саны 120 мал дәрігері бекітілсе, олар осы аумақтағы атқарылуы тиіс барлық ветеринарлық шараларды жүзеге асырады. Сондай-ақ мал иелерінің шақыртуы бойынша ауырған малдарды емдеу, қан сынамаларын алып зертханаларға жіберу көктем және күз айларында кенелерге қарсы заласландырумен айналысады. 15 ранцевый аппарат алып қойған тұғымыз. Оны да бүгін таратып отырмыз, жаңадан келген. Оның үстіне ол былтырғы алғандары бар күзгі. Сонымен қосқанда әр округте кемінде 3 ранцевый аппарат жұмыс істейтін болады. Бірінші очередьте жаңағы аулаларды жаңағы дұрыспен дәрілеп шығуымыз керек. Өйткені бүрку кейінге қалып отыр сәл. Өйткені ауа райына байланысты, кененің шығуына байланысты. Бірінші жаңағы дельта мединесінің дәрісін шашып шығамыз. Одан кейін кезең, одан кейін барып тоғыту ең соңында жаңағы несімен жүреді. Сәл күн жылыз, өйткені малды қарқып нетпесе, ертең қалып кетеді, қарқылмады деп. Аудан бойынша жаңағы қоражайлар 2.040.000 жобасында шаршы метр. Жаңағы буферный зоналар ол 768.000 шаршы метрдің жобасында. Одан кейін жаңағы ірі қараны айтып отырмыз, ірі қараны 91.000 бас жаңағы бүркілу керек. 385.000-дай, 382.000-дай жаңағы уақ мал тоғытылу керек. Осы жоспар бойынша солай. Соған қаралған дәрілер бүгінгі таңға келіп отыр. Енді де жұмыстар сапалы жүру үшін ең бірінші біз халықтан өтінетініміз жаға үй жанындағы қораларда, жапсарлас қораларда дәрілейміз деп отырмыз. Солардың тазалығы болса, жаға көңнен, неден тазалық сонда дәрі сапалы өтеді деп ойлаймын. Шашқанда. Мәселен, соңғы жылдары ветеринария саласында ұсақ және ірі қара малдарды бірдейлендіру шаралары мықтап қолға алынса, бұл бағытта төрткілікті сырғалау жұмыстары қатар атқарылып келеді. Ең басты төрткілікті кездесетін аса жұқпалы ауруларға қарсы ветеринариялық шаралар жоспарын толықтай орындап, тиісті жұмыстарды өз деңгейінде атқарып келе жатқан сала мамандары биылғы міндеттерді де өз деңгейінде сапалы орындап шығуды көздейді. Абай Омаров, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы.